16 жасқа дейінгі көрермендерге ата аналармен бірге көруге Жасаулы деп малды деп байдан алма келе қызы арзан деп құмарланба ақылы бар ары бар ұяты бар ата ананың қызынан қапы қалма бұл хакім абайдың төрт тағаны шағын шумақтың айтары жар таңдауда жаңылма шынында да адам аласы ішінде жатқан заманда адамды түрінен тану оңай емес сондықтан жігіттер адал жар ал қыздар арқа сүйер азаматсыз дейді. бүгінгі бағдарламамыз сол ізгі ниетті ту еткен жандарға арналады ассалаумағалейкум құрметті телекөрермендер эфирде маңызды мәселе ал осы актуалды тақырыпты бізбен бірге талқылауға келіп отырған қонақтарымызбен таныса кетейік алматы қаласы медеу ауданының бас имамы серікхан ахмадиев ағамыз және мұхтар әуезов атындағы академиялық драма театрының актрисасы меруерт омарбекова сәлеметсіздер ме студиямызға қош келдіңіздер алла тағала келген қадамдарыңызға сансыз сауаптан жазсын жар таңдауда жаңылма деп жатырмыз Шында да үйлену ол құлшылық дейміз ол. ал бақытты отбасы болу үшін не істеу керек жақсы жар таңдау керек енді бүгін осы тақырып сіздерге таңсық тақырып емес таныс ә, мінекі абай хакімнің өлегін айтып кеттік ол кісіге дейін де талай ақын жырауларымыз жар таңдауда қателеспеу керектігін айтқан болатын одан кейін де қаншама өлең жолдары шықты енді бірінші сұрақ серханаға өзіңізге жалпы жар бұрын неге некеге тоқталайықшы неге туралы бір жалпы түсініп берсеңіз бисмилляхи рахман, рахим аса қамқор ерекше мейірімді алланың атымен бастаймыз алла тағала мынау жұмыр жерді қияметтің күніне дейін адам баласы өркендеп өсіп өмір сүру үшін жаратқан адам баласы жер бетінде өсіп өніп өмір сүру үшін оның үлкен заңдылығы екі адам бір бірін теңін тауып ұрпақ өрбіткенде ғана жер бетінде адамзат өмір сүретіні белгілі ондай болатын болса отбасын құру ол, ол, ол ұлы раббының алдында шексіз үлкен сауап алла тағалал раббымыздың негізгі мақсатына үлес қосу деп есептелінеді сондықтан бұның сауабы өте үлкен пайғамбарымыз саллаллаху алейхи айтады үйленіңдер көбейіңдер қияметтің күні мен өзімнің үмбетімнің көп болғанын мақтаныш тұтамын деген аяттарда бар фанки ху деп басталатын үйленіңдер отбасын құрыңдар деген үлкен құлшылық және өзіңіз айтқандай алла тағала раббымыз әрбір шаңырақты айрандай ұйыған жоғарғы дәрежедегі сыйластықта бір бірімен құрметпен өмір сүре отырып жақсы ұрпақтар тәрбиелеп сондай өмірдің әрбір сәтінен ләзәт алып сондай бір өкінбейтіндей өмір сүргенді жақсы көреді сол үшін жаңа өзіңіз айтқандай некемен бастауды міндет еткен неке деген не деген сөз болатын болса бұл ант ету яғни ер адам өзінің алып отырған жарына алла тағаланың алдында куәгерлермен бірге ант етеді он ижаб уа қабул дейді ғой және, ердің риза болуы әйелдің өзінің қалауымен қосылуы сол жерде ақыт дейді некені мен өмірімнің соңына дейін осы жарыммен бірге тұрамын оны асырап бағам оған қамқор боламын оны өз қамқорыммен жылатпаймын деген сияқты жаңағы ә, алла тағалаға ант береді қыз да мен осы өзімді сеніп тапсырам, өз разылығымен тұрмысқа шықтым отбасының тыныштығын өмірімнің соңына дейін сақтаймын осы жарыма бір жағынан шығысып адамдық қасиеттерімізбен бірге елге халыққа ә, жаңағы бір пайдалы отбасы боламыз деген сияқты осындай ант етіп барып өмірді бастайды неке осы анттан тұрады ондай болатын болса осы неке басталмас бұрын ля ла, иллаха илляалла мұхаммад расулалла деп мұсылмандық сөзін айтып соданген осы антын ә, айтады куәгерлер оған куә болады міне неке деген осындай үлкен ұғымнан басталады ал енді біз жаңа өзіңіз айтқанында, негізі неке неке ол отбасы дұрыс болу үшін шариғатымыз барлық мәселелерді бүге дейін үлкен нәрсесінен бастап кішкентай жаңа бөлшектеріне дейін тәтпіштеп құранда және пайғамбарымыз саллла лйх біздерге баян етіп айтқан бұндағы мақсат отбасын құрғанға дейін некеге дейін барлық мәселелерді ойластырып барлық мәселелерді жаңағындай есептеп одан кейін барып некеге тұру керек некеге тұрғаннан кейін артқа қайтатын жол жоқ бітті қалай болған жағдайда да өмірінің соңына дейін сол таңдап алған жарымен өткізу керек ондай болатын болса міне неке қиғанға дейін бүкіл мәселелерді жан жақты толыққанды адам баласы анықтап біліп барып осы некеге қадам басу керек ал оны қалай анықтау керек дейтін болса әрбір бөлшектерінің барлығын пайғамбарымыз саллаллаху йх өзінің сөздерімен өзінің өнегелі іс амалымен біздерге көрсетіп берген оның барлығын құдай қаласа осы бағдарлама барысында біз айтамыз деп ойлм толығырақ алла қаласа демек жар деген мысалы ер жігіт Ә, бір бөтен бір кісінің қызын алады ал қыз болса бір бөтен елге келін болып барып түседі сонда аманат қой иә жігіт аманат қылып алып отыр ғой өзіне қызды әлбетте бұл үлкен аманат үлкен ұғым бұл Үху. бұған үлкен дайындықпен келу керек бұл үлкен саналылықпен үлкен имандылық дайындықпен барып қадам басып әрекет ететін амал бұл жай немқұрайлылық қалай болса солай немесе сезімге беріліп барып жаңағы шешім шығаратын нәрсе емес еш уақытта бұған қателікке жіберуге болмайды бұл жағдайда бұл қаншама адамдардың өмірін жаңағы өкінішке толтырып жібереді қаншама үміттерді үзет. сондықтан бұл тағдыр жатыр бұның астында қаншама адамдардың абыройы жатыр қаншама адамдардың көңіл күйлері жатыр ондай болатын болса бұл нәрсеге ең қымбат нәрсе алла жаратқан адам бүкіл әлемді адам үшін жаратты адам қолайлы өмір сүру үшін барлық жағдай жасап берді алла тағала әлемдерді сұлу қылып көркем қылып кемел қылып жаратты оның барлық яғни адамның көңіл күйі алланың алдында ең маңызды нәрсе абыройы ең маңызды нәрсе ондай болатын болса осы үлкен абыройға адамның адамилық қасиетіне адамның жан дүниесіне ол жаңағы өте үлкен әсер ететін ә, маңызды өмірдің бір жаңағы бөлшегі болғандықтан бұл нәрсеге өте жоғарғы жауапкершілікпен қарау керек екендігін бізге алла тағала раббымыз мақтап отырып біздерге міндеттейді сондықтан бұл ең үлкен маңызды тақырыптардың бірі ислам діні бойынша бәрекелді құрметті телекөрермендер бүгінгі бағдарламамызда өте бір маңызды мәселе қозғалуда егер көлікте келе жатсаңыз болмаса автобуста келе жатқан болсаңыз ә, бізді YouTube порталынан көре аласыздар дәл қазір қосылыңыздар енді шындығында дағы үлкен үлкен ә, бір жақсы дүниелерді айттыңыз шынында да мынау енді жігіт өзіне қалай жар таңдайды осыған тоқталайық иә енді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам бәрін осыны керемет айтқан таң қаласың бұл алла тағаланың ұлы сүйіспеншілігі екенін байқауға болады алла пенделеріне өте керемет ұлы сүйіспеншілікпен жаратқан сол ұлы сүйіспеншілікті ол пенделеріне деген көрсеткен жолынан пайғамбарымызды жіберіп соның өсиеттерінен біз байқаймыз пайғамбарымыз саллаллаху алейхи салам айтады жар таңдағанда ең бірінші қыздың жолы қыздың тағдыры күрделірек болғаннан кейін содан бастайық сізге біреу құдалық түсіп келсе дейді қызыңызға онда оның сіз дініне қараңыз тақуалығына қараңыз деп пайғамбарымыз салаллаху алейхи онымен ғана тоқтаған жоқ және мінез құлқына қараңыз деген hmm. кейбір адамдар дінге бекем болуы мүмкін намаздарын оқу мүмкін оразасын ұстау мүмкін бірақ мінез құлқы ар жағында ішкі мәдениеті сыртқы мәдениеті оның өз деңгейінде болмауы мүмкін сондықтан пайғамбарымыз са мінез құлқынада қараңдар ал әли радиаллаху анху айтады осы хадистің түсіндірмесінде егер жігіт тақуа болатын болса көркем мінезді болатын болса қызды жақсы көрсе аялап бағады қамқор болады егер ұнатпағанның өзінде ұрып соқпайды қиянат жасамайды жылатпайды деген міне осындай үлкен жанашырлық ұғымы жатыр бұл жерде сондықтан сол біз өкінішке жаңағы ә, жол бермеш үшін кез келген ата ана дінді басшылыққа алу керек біз тойларда байқаймыз бәрі ата айтады қызым бақытты болсын сіздерге тапсырып жатырмын тағы да әртүрлі әдемі сөздерді айтады өйткені кез келген ата қызының жылағанын ұлының бақытсыз болғанын қаламайды ондай болатын болса соған ата ана өзі іс жүзінде арасында да жанашырлығын көреу ол үшін дінді басшылыққа алу керек дінде осының барлығы айтылған ал енді жарды біз қалай таңдайдымыз деген кезде жаңағындай мінез құлықтарына хидба дейтін бар діімізде яғни құдалық түсу біздегі айтқан кезде ғым. оның өзіне қызды жақсырақ тану біз кейбіреулер ойлайды ол өте жаңсақ пікір діннен кім қия басса ол өзіне өзінің болашағына зиян келтіреді ал енді біз отбасында қызды жақсы тану үшін онымен жүру керек деп ойлайды бұл үлкен қателік бұл үлкен күнә негізі еш уақытта ұл мен қыз жеке қалып бірге жаңағындай уақыт өткізу оның барлығы қатаң тыйым салады ал енді қалай танимыз деген кезде ата оның ата аналарын сұрастырып білу керек көршілерінен сұрау керек бірге жұмыс істейтін жерінен барып сұрау керек бұл қандай адам Үху бұның қандай артықшылығы бар қандай кемшіліктері бар соның барлығын жақсы танитын адамдардан барып зерттеу керек міне сол арқылы оны білуге болады егер ал енді бұрыннан бері өзі бір жерде тұрып бір ауылда тұрып немесе бұрынғы біздің қазақ бабаларымыз сияқты білетін болса ол нұр үстіне нұр жаңағы міне осы хитба Хитбаның өзінің қанша шарттары бар қанша тәртіптері бар сонда жаңағы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалам айтады ғой оның тазалығына да қараңдар пайғамбарымыз айтқан алақанына қараңдар ол оның денсаулығын жаңағы білдіреді жүздеріне қарасаңдар оның жаңа келбетін білдіреді содан кейін тіпті мына аяғының тобының үсті қалыңдау болса ол емін еркін оның қандай жаңағы дүниеге ұрпақ әкелуіне септігін тигізеді оның алдындағы әпке апайлары дүниеге ұрпақ әкеліп жатыр ма оған да назар салыңдар деген сияқты пайғамбарымыз саллаллаху алйалам бүкіл осындай құбылыстардың түгелін айтқан сонымен қоса үлкен бір ұм, жаңа атақты хадисі бар көп адамдар төрт жағдайға қарап адам қызға үйленеді арба деп келеді ғой хадисте біріншісі сұлулығына қарап бүгінгі күнде өкінішке орай көп адамдар сұлулығына қарап қана осы сезіммен үйленемін деп бүгінгі таңдағы ең үлкен қиын жағдай мынау осы бір бағдарламаға келгенбіз осы жерде сонда айтқанымдай үштен бірі қазіргі кезде отасқан шаңырақтың жаңағы ә, некелерін ә, бұзып жатыр деген сөзі бәрімізді қынжылтады ә. соның барлығы осы қателік кейбіреулер мал дүниесіне қарап үйленеді кейбіреулер атақ дәрежесіне қарап үйленеді дейді кейбіреулер дініне қарап үйленеді сен діндарлығыны таңда сол кезде сан соғып қалмайсың өкініште де болмайсың деп пайғамбарымыз салм айтқан міне қысқартып айтқан кезде жар таңдаудың өзі үлкен бір мектеп пайғамбарымыз саллаллаху алейхи соның барлығын үйреткен ең бірінші ақыл санасына оның имандылығына оның ой түсінігіне бәріне оның іс амалының тазалығына қараған мысалы үшін омар радиаллаху анху түннің ішінде халықтың елдің арасында жаңағы жағдайларды біліп түнімен не істеп жатыр екен солардың барлығын хабардар болайын деп аралап жүрген кезде бір куә болып қалады бір жерден өтіп бара жатқанда бір ә, әйел адам қызына айтады мына сүтке ертең сататын сүтке кішкене суды көбірек құйып дайындап қоймайсың ба ертең сатамыз дегенде ана қыз айтады халифа айтты емес па олай тыйым салды ғой естісе ренжиді ғой ой ол көріп тұрған жоқ қой деп анасы тағы айтады сол уақытта айтады ол көрмесе де құдай көріп тұр ғой деген жауаптарды айтқанда халифа ә, омар таң қалады сөйтеді де ертеңінде үйіне барады да ұлына айтады мен саған жақсы жар таңда таптым сен соған міндетті түрде үйленесің деп сонымен үйлендіреді кейіннен осындай тектіліктен үлкен бесінші халифа деген атағы бар жаңағы омар абдулазиз деген жаңағы қолбасшы болады халыққа елге мұсылмандарға бүгінгі күнге дейін аңыз дәрежесінде көтерілген кермет пайдасы деген адам болып жаңағы өмір сүрді өмір өмірі берекеге толды сол ата ананың тектілігінің Атананың тазалығының атананың ананың діндарлығының жемісі ондай болатын болса осындай үлкен дүниелерді шариғатымыз бізге ұсынады осы жердегі бір жақсы бір сұраққа Ө, бір тұздық жасадыңыз оған қазір ораламыз қайтып енді меруерт апай Ө, көп өмір сүргеннен емес көпті көргеннен сұра дейді ғой енді бізге сіздің тәжірибеңіз өте маңызды өзіңіз отау құрғасыз бүгінде аяулы анасыз ол қыздарыңыз бар енді сол өзіңіз өзіңіздің ұлдарыңызға келінді қалай таңдайсыз несіне қарайсыз ең бірінші осыған ойланып көрдіңіз бе жалпы ойланамыз әлі ойланып жүрміз бұл кісі керемет айтып жатыр ә, керемет өзімде тыңдап отырмын ең қажет нәрселерді мен де маған да бір мектеп болып отыр мен айтайын дегенім шынында да ұлымызға да қызымызға да қазір қатты үлес қосқымыз жақсы жар тапса екен деп мен имандылық жағына қараймын қыздың жағдайына емес өзі тегі жақсы ата анасы жақсы тәрбие берген сонда бір келін келсе екен деп армандаймын ыыы ә, айтады ә, ғой жаңағы тақаулығына қара деп қанша оқып ә, жатам осы пайғамбарлардың өмірлерін жарларын сонда қанша қиналып жүргенде сондай қандай заман болсын ол мәселе тарихты оқып қарасақ соғыс жағы болсын бүгін бұрынғы пайғамбарлардың өмірлері болсын әрқашанда әйел адам аналар құтқарып аналар ә, әрқашанда еркекті ә, демеп жүрген әрқашанда алға ұмтылып жүрген мысалға анадан туады дейді ғой иә мысалға мғой үлгі етер едім қадиша анамызды үлгі ет ди қадиша анамды қандай қиын жағдайда мұхаммед демеу болды исламды бірге қабылдады қандай жерде көңілі түсіп жатқанда да мысалға қазір қарасам солар бір байлыққа да қараған жоқ мысалға деймін да сол кезде бүкіл барлығын тара халыққа таратып жағдай сондай бір тақаулы сондай бір иманды жүрегі таза сол қайша сияқты не болса екен деп, кең деп. <рlye> анандай кең болса екен деп анадай анадай иә мысалы затты былай үйде жинай бермей дүние қоңыр емес қоңыз емес мынандай мұқтаж адамдарға беретін ақкөңіл келін келсе екен деп тілеймін алладан ә, алла иә осындай шынында да мынау қазақтарда сөз бар ғой ер жігіттің есіктегі аяғын төрге сүйрейтін де төрдегі yeah. басын көрге сүйрейтін де ол әйел деп дұрыс айтасыз иә әйел ол екінші қанатын ғой былайша айтқанда шынында да жаңа айтып жатырсыздар бір mm -hmm. иманды келін болса деп иә yeah. шынында да жаңа өзіңіз де айтып кеттіңіз ғой төрт белгісіне қарап алады соның ішінде имандысыналыңдар деп енді ол иманды қайдан танисың яғни yani сөйлескеннен кейін танысқаннан кейін біліскеннен кейін иә қазақта сөз бар ғой ыыы ә, жылқы кісінескенше адам сөйлескенше деп шындығында мынау және тектілік деген сөзден туындап жатыр да мынау адамды қызды тәніне емес тегіне денесіне емес дініне қарап алыңдар дейді мхм сондай ақ мынандай тағы бір тәмсіл сөз бар яғни ә, ә, тектіге үйленіңдер тектілік текке өтеді дейді енді осы жабы тектілік туралы көп деген пікірлер бар Көп деген пайымдар толғамдар бар жалпы сіздердің ойларыңызша тектілік деген не Сері енді қамаға. тектілік деген сөз ол тақуалық деген сөз ғой тазалық деген сөз ғой адамилық қасиеттердің бойдағы жиындығы адамды текті дәрежесіне көтереді яғни қаны таза өтірік алдамайтын ешкімге қиянат жасамайтын адамдарға деген жүрегі үлкен кең өзінің қуанышынан өзгенің қуанышын жоғары қоя білетін адамды текті адам деп айты, айтсақ біз қателеспейміз міне бұл яғни бүкіл адамилық қасиеттері бойында жиналған адамды текті деп айтамыз енді мен тағы бір қосып айта кететінім және апайдың арманы өте үлкен екен адам үлкен жоғарғы армандарды армандау керек ол дініміз солай талап етеді бізден ол жақсы нәрсе хадиша әлемдегі бүгінгі күнге дейін әлі қияметке дейін жалғасатын адамдардың ішінде нөмір бірінші орындағы адамилық қасиеті ең кемел болған әйел затының ішіндегі көсемі ол барлық жағынан қарайтын болсақ әлемде қандай қыр мен сырлары бар соның барлығын толық ә, меңгерген кемелденген адам ол кісі сондықтан алла бәрімізге нәсіп етсін енді мынандай бір қазақта әдемі бір ұғым бар қазақта негізі дінге өте жақын болған ғой Құда, құдай құданы құдай қосады бұл адам таңдаған дұрыс бірақ оның ары жағында адам өзі әрекет ету керек әке ол қалай әрекет ету өзі құдайға жақын болатындай жақсы амалдар жасау керек сонда құдай тағала ол раббымыз оған жәрдем береді өйткені таңдаған тазға жолығады деген тағы бір сөз бар yeah. адам баласы біз білмейміз кей кезде жаңа өзіңіз сөздің барысында айтып қалдыңыз адам аласыз ішінде мал аластырында деген сияқты сол сияқты адам баласы кей кезде бір сөйлесе келсеңіз де ішкі жаңағы жан дүниесін білмей қалатын жағдайлар болып қалу мүмкін енді мен көп араласқан кезде бәрі шығады ғой қалай болған дегенмен адам қателіксіз жақсылыққа қол жеткізу үшін өкінішке қалмас үшін адам баласы алаңдау керек балалардың тағдырына ол үшін раббысын ұлықтау керек басын сәждеге қою керек дәрет алу керек ешкімге қиянат жасамау керек қолдан келгенше адамдарға жақсылық жасау керек түндерде тұрып қолын жайып сұрау керек осы әрекеттер адамға ал, ал, адамды аллаға жақындатады бұл жақындық алланың мейірімін түсіреді алла оған жақсы құда бұйыртады жақсы келін бұйыртады жақсы күйеу бала бұйыртады сондықтан бұл нәрсені негізі басшылыққа алып отырып әрекет ету керек егер адам баласы өзінің жалаң ақылына сүйеніп әрекет етіп кететін болса ол міндетті түрде опық жеп қалуы мүмкін өйткені алла әділ алла бәр нәрсені есептеп тұр күннің шыққаны түннің батқаны үлкен үлкен заңдылықтардың барлығы аллаға бағынған сияқты кішкентай заңдылықтардың барлығы өмірдегі аллаға бағынып тұр алла арқылы жүзеге асып тұр ондай болатын болса бұл өмірдегі үлкен маңызды нәрсе ол үшін адам баласы жақсы келін келу үшін өзі жақсы келін болу керек жақсы балалары өзін сыйлау үшін өзі ата анасын жақсы сыйлау керек ал өзі ата анасын сыйламаса өзі ата енесін сыйламаса одан кейін ол балаларын шетелде оқытып ең керемет оқу орындарында оқытса да ол бәрібір алла әділдігімен өзінің ісін өзіне қайтарады өйткені алла тағала өте әділ ол опық жеп қалмас үшін адам да жаңағы өзінің тағдыры өзіне қайталап келмес үшін өзі қателік жібермеуге тырысу керек та өзі сыйлай беру керек құрметтей беру керек жақсылық жасай беру керек иншаалла құдай әділдігімен өзі мына жақтан бәрін реттеп оңалтады бәрекелді мынау қызық кеңес болып қызық кеңес ол білесіздер көрермендердің қызығушылығын тудырады хабарласқан көрерменіміз бар екен сауалын тыңдайық иә енді ға, айдос бауырыма алла шексіз мейір шапағатын төксін деп тілеймін біз әрбір мин мұсылман адам бізге өте ыстық әрбір қазақ қара көз бауырымыз бізге өте ыстық сондықтан уақыт бөліп көңіл бөліп тағдыр үшін алаңдап сұрақ қойып жатқан айдос бауырыма алла шексіз мейір шапағатын төксе екен деп тілейміз Әмін, Әмін. бұл өте маңызды сұрақты қойды деп ойлаймын күрделі сұрақ және Әмін. бұл сұрақ туындамас үшін адам баласы кішкентай кезінен бастап балиғат жасына толғаннан бастап ата анасы солай тәрбиелеп себеп болу керек баланың өзі ақылдылықпен сол дәрежеге жету керек дұрыс таңдау жасап ата анасының сенімінен шыққан бала болатын болса бұл жар таңдау мәселесіне келген кезде де ата анасы айтады балам сен әрдайым дұрыс жар таңдап дұрыс шешім шығарып келе жатыр едің бүгінгі күнге дейін бұл жолы сен қателеспейтініңе мен бек сенемін сондықтан жаңағы сен қалай ақылдасып көрейік деген сияқты жаңағыдай де көріп соның барлығын бірге ақылдасып ыыы ә, шешеді деп ойлаймын бұл жерде және баласы да ал енді кешке дейін істеген істерінің барлығы жаңағы ыы ә, болатын болса ақиқатқа жанаспайтын болса ата анасының көңілінен шықпайтын болса ақылдылықпен сәйкес келмейтін болса онда ол жерге келген кезде ата алаңдайды соған араласуға тура келеді сондықтан бұл жерде адам ол проблемаға ол мәселеге ұм, кезікпес бұрын ол басынан бастап өзінің жақсы жағынан көрсетіп ата анасының сенімінен шыға білу керек деп ойлаймын ата анасын кінәлей беру керек жоқ ал содан кейін тағы да ер адам ол бүкіл отбасының жауапкершілігін көтеретін тұлға ол ол көсем ол ол алла тағала жауапкершілікті сол кісіге артқан ондай болатын болса кейбіреулер айтады менің ата анам қарсы болғаннан кейін ажырасып кеттім тағы да басқа деген сияқты жаңағы ұғымдарды айтып жатыр ол дұрыс емес ол көсемдікпен ата анасының да тілін тауып шығу керек әйелінің де өзінің отбасын да сақтап қалу керек өйткені ол жаңа өзіңіз айтқан сияқты үлкен аманат бұл да бұл ата ана деген ұғым ең жоғарғы деңгейдегі міндет алла тағала ондай болатын болса ата ананы да жоғарғы дәрежеде сыйлап құрметтей отырып өзінің отбасында сыйлап осы жердегі жарасымдылықты нәзік бір ә, әрекеттермен иншалла жолын тауып жарастыра білу ол ер адамның мойнындағы үлкен парыз міндет ол үшін ер адам көсем парасатты болу керек бұл жағдайда келген тек намаз ғана тек ораза ғана оған жәрдем бермейді сонымен қоса ол намазы оның оразасы оның даналығы мен парасатын көргендігімен көсемдігін арттыру керек міне бүгінгі таңда біз мұсылман бауырларымызға осы нәрсе керек ау ауадай қажет болып тұр ғой деп жаңағындай ішіміз қынжылатын жағдайымыз бар бай. өзімізде бойымызда осы нәрсені толықтырсақ осы нәрсені дамытсақ деп ойлаймыз егер осы нәрсе дамитын болса кез келген қиыншылықтардан жол тауып шыға алады керісінше біз кішкентай нәрсенің өзін келе жатқан мәселені үлкен қылып жібереміз де ушықтырып жібереміз ал егер жаңағындай біз дана көсем болатын болсақ үлкен нәрсенің өзін түк болмағандай қылып жоғалтып жіберіп жаңағындай әдемі ғып аяқтатуына болады адам оған толықтай қабілетті толықтай жаңа алла тағала раббымыз мүмкіншілікпен жаратқан адамды бірақ біз разылығы үшін жасау керек қой алланың разылығы үшін адамда көсемдік керек қой адамда дұрыс шешім шығара білу керек ол үшін адамда психолог болу керек ол үшін адам жаңағындай ө, ойлау қабілеті жоғары болу керек тереңінен түсіну керек ар жағында не болайын деп тұр оны ұғына қою керек осындай жағдайлардың барлығын дұрыс түсініп дұрыс шешім шығара білетін болса міне бұл отбасы да кермет болады ата ананың да құрметі көршінің де қарым қатынасы ә, баланың да тәрбиесі бәрі өз орнына келеді ол үшін біздерге әсіресе намаз оқитын адамдарға ақыретте үміті көп адамдарға жәннатқа тезірек кіргісі келетін адамдар міне осындай өзінің ойлау қасиетін түсінік тереңдігін дамыту керек деп ойлаймын мен алла разы болсын аға бәрекелді керемет айтып жатсыз аға шынында да мынау енді психолог болу керек деп жатырсыз ғой бірақ мысалы десек те мына жиырма жастағы жап жас жігіттер жап жас қыздар олар енді өмірге деген таным өте төмен ғой сондықтан да бұндай кезде кім көмектесу керек ата ана көмектесу керек иә ол қазіргі атана, заманда ғой ата ана иә баланың жанашыры ғой бірақ yeah. біздің бабаларымыз кезінде жиырма жас емес он үш жаста отау иесі деген жаңа Бол, болмайтын бала жиырма бесте өзім баламын деп айтады деп қатты ренжіген кешегі біздің анау жаңа мың бала киносындағы Ы, бабаларымызды көрсеткен кезде сол 15 жасында анау батыстан кеп, мынау балқаш жеріндегі кеп, өзінің отандастарына жанашып ашып сол елді жерді қорғаған сонда қарайтын болсақ терең түсініктері болған ол бұрынғы кезде сондай үлкен салмақтылықпен саналылық болған ал ол дәрежеге жететіндей діннің тәрбиесі тұнып тұр жеті жасқа дейін онымен ойна жақсы аға мынау тақырыпқа қайтап оралайық е сөзден туындайтын сұрақ мынандай ғой меруерт апай жалпы сізде ата енді балаңызға жиі мына қызды алсаң қалай болады мына қызды көрсең қалай болады мына бір жақсы қызбен танысып едім өзі бір иманды қыз екен деп бір айтып отырасыз ба жиі иә мына ақылдасамыз бір жақсы жер құдайға шүкір ұлым менімен ақылдасады ана қалай ойлайсыз былай деп кезінде бір қызды көрсетті онша ұнатпадым ыыы өйткені ойладым неге қысқа кеді, неге тым ашық киімдері деп кішкене ұнатпадым сосын айтып едім бір күні кішкене айтты мама үйлен дейсіз енді сіз ұнатпадыңыз ол мен айттым асықпа өзі -өз, құдай бұйыртады өзіңе мен қалаған мен, сенің өміріңді анадан артық жанашыр ешкім жоқ анаңнан артық сен мені тыңдашы сенің өмірің бақытты болу үшін саған кішкене иманды діндар сондай қыз керек өйткені ол сенің дүние қоңыз қыздар ол бақыт әкелмейді саған ол сенен кейін ананы алып бер мынаны алып бер содан ә, ол тоймайтын болған болатын болса ондай қыз ол бақыт болмайды үй, үйде деймін да сондықтан кішкене күте тұр деймін да бір жағынан бір жағынан уақыт кетіп жатыр енді ренжитін уақыттар болады мен енді бір сабыр керек сияқты деймін да соны таныстарын іздеп жүрмін жаңа имам аға айтқандай өйткені таныстардан осы намаз оқитын отбасылар бар солардың қыздарын қарап жүрмін қазір бәркелді мынау хабарласып тұрған бар екен ал сауалыңызды қоя беріңіз ассалаумағалейкум

қазір да екінші сұрақ бар екен көррменіміз бар екен сол кісі тыңдап алайық содан кейін сауалдарға жауап береміз иәааүдеөлшер бір сияқты иә шам енді мен оған былай деп жауап берсем дұрыс деп ойлаймын бұл тағдыр талақ деген мәселе өт үлкен күрделі мәселе бұның барлығы бізде бүгінгі таңда үм, біз бұндай мәселелерге жеңілдікпен қарамау керек деп ойлаймын мен ол ой жерде қазір мына жерде отырып бұл бауырларымызға бірден жауап беріп отырсам менің ол біліктілігімнің төмендігінің төмендігі деп ойлаймын ол ол дұрыс емес ө, кез келген керісінше мен айтқан болар едім бұндай мәселелер болғанда бұған немқұрайлы қарауға болмайды өйткені Ө, бұл отбасылық нәрсе кез келген адамның өмірі ол ақыретпен жалғасады мәңгілік өмірге өтеді сондықтан адам баласы үлкен жауапкершілікті сезіну керек әсіресе отбасында бұндай жағдайлар болған кезде мен өзім имам ретінде ұстаздарымыздан көргенімдей үлкен біздің нұрмуаракта ата деген ұстазымыз болды фиқ мәселесі бойынша ең үлкен жаңағы білгір адам фақих әлемдік деңгейдегі сонда сол кісінің өзі мүфтиятқа жіберетін сондай бір мәселелермен келгенде талақ мәселесімен бұл жердің өзінің қара шаңырағы бар мүфтият бар сол жерге барасыз бүге шүгесіне дейін барлық жағдайды айтасыз өйткені талақ деген сөз айтылу үшін де адам баласына бірнеше ұрыс өту керек ол оңайшылықпен бірден келіп ұрысты екен деп ажыраса салмайды адам баласы кет мен жаңағы отбасын бұзамын деген сөздерді айта алмайды адам баласы оның барлығы талқылану керек жан жақты тыңдалу керек содан кейін барып оған барып жауап айтылу керек сондықтан мен ол бауырларыма және де басқа да отандастарыма айтқым келетін ұл балалар мейлі қыз балаларға да бұндай мәселелер туындаған кезде ә, мүфтияттан қара шаңырақтан барып бүге дейін сұрап барлық мән жайдың барлығын айтып ашық айтып соның бір пәтуасын дейді ғой жаңағы жауабын алған оң деп ойлаймын енді оғанға дейін мен айтатын, ол мәселеге жеткізбеу керек алла ұнатпайды ол нәрсені ол үшін не керек негізі бізде көбінесе әйеліне жауып жатады намаз оқымай немесе жаңағындай әйел адам өзінің еріне жауап жатады негізі мүмкіншілік болғанша ер адам ол кеменің жүргізушісі сияқты кеменің жүргізуші шебер болатын болса қандай толқын соқса да алып шығады кемені де халықты да егер нашар жүргізуші болатын болса ана толқынға бір соғады мына толқынға бір соғады кемені де ішіндегілерді де құрдымға жібереді ондай болатын болса мен келген жігіттерге айтамын ғой сен қандай кеме жүргізушісің сен шебер жүргізуші болатын болсаң міндетті түрде бір жолын тауып шығар едің и yeah. әйеліңнің ашуланайын деп тұрған кезде оған уағыз керек болғанда уағыз ақыл керек болғанда ақыл қалжың керек болғанда қалжың сен өзіңнің қалағаның сияқты өмір сүрбе сіз әйеліңіздің жан дүниесін ұғынатын болуыңыз керек yeah. соған байланысты әрекет жасауыңыз керек сол кезде ол кісі де сіздің қасқабаңызға қарап тұрып сізді құрметтейтін болады ал ол үшін адам тағы да өте жоғарғы деңгейдегі психолог болу керек жан дүниесін ұғатын маман болу керек ол міндетті түрде психолог маман дегенде әрбір м мұсылман адам ақыреті үшін сол деңгейге жету керек yeah. мысалы үшін кей кездерде әйелің ұрысса күйеуіне ұрысса оған күйеуінің ренжуге ешқандай хақы жоқ неге дейтін болса сол ұрысатын деңгейге жеткізіп тұр деген сөз өз. егер ол әрбір істі пайғамбарымыз үйреткен тәртіп бойынша жасағанда еді әйелі оның қас қабағына қарап тұрып жоғарғы деңгейде сыйлап бір бірін ынмен ғана түсінісіп тұратындай отбасылық дәрежеге жеткен болар еді ал әйелі неге бүйтпедің неге басқа деген сияқты даусын көтеретін болса онда ол күйеуінің жіберген қателіктерінің өзіне қайтқан қа, қайтарымы міне алла тағалаымы әрбір адамды ғазиз дәрежесінде өмір сүргенді жақсы көреді сол үшін пайғамбарды жіберді сол үшін алланың сүйікті елшісі бір сәт дамыл таппай еңбек етті қарын тоймай тамақ ішпей жаңағындай жаң таласып адамдардың бақытты болуы үшін барын салды а соны дұрыстап зерттеп оқып түсінетін болса әрбір ер адам жоғарғы дәрежедегі патшадай құрметті болып өмір сүрген болар еді отбасында бәрекелді аға жақсы жауап болды енді осы жаңа өзіңіздің айтып жатқан сөздеріңізден тағы бір сауал туындайды да жаңа айтып жатсыз ғой адам психолог болу керек адам адам тану керек деп шындығында да қазіргі кезде көбінесе жастарымыз мынау дүниелік деңгейге түсіп кеткен сияқты мәселен тең теңімен тезек қабымен деген керемет сөз бар қазақта солай емес пе мәселен шариғатта да бар ол шариғатта да бар иә енді теңді алу керек дейтіні бар ғой мысалы бай мен кедей араласса құда болса ілінісіп зорға жүреді дейді солай емес пе енді осы жерде туындайтын бір сұрақ енді осы ә жар таңдауда осы дүниеге мән беру керек пе енді бұны шариғатымыз былай дейді адамдардың дәрежесіне байланысты шыққан бұл шариғатымыз қандай бір мәселе шықса адамдардың сана сезімдеріне байланысты отбасы ә, бұзылып кетпес үшін ә, осы заңдылықтарды қойған соның бірі теңдік ер адам мен әйел адамның дүниеде теңдігі ә, мансапта сол сияқты теңдіктер болу керек ер адамдікі жоғары болып тұрса әйел адамдікі төмен болса онда тұрған ештеңе жоқ hmm. ал әйел адамдікі жоғары болса ол көп жағдайда қиыншылықтарға душар қалады өйткені менсінбеушілік болады ер адам ол отбасының ә, жаңағы қамқоршысы болғаннан кейін ол қашанда өзін жоғарғы жақтан ә, көрсете білу керек ол оның өмірлік жаңағындай отбасылық өмірді ол алдыға жетелеу керек ол үшін ол қар, қай жағынан болса да жоғарылық болып тұру керек негізі шариғат бойынша бірақ ә, сана жоғары болған жағдайда бұның барлығы не болады екінші орынға қалады mm -hmm. мысалға сұлу болмасын демейді бізде діндар болу керек тахуа болу керек дейді ғой тек қана болған емес пайғамбарымыз саллаахухим сұлуын таңда деген сен мен үйленейін деп жатырмын дегенде оны көрдің ба деген жәбір басқа сахабаларға mm -hmm. жоқ көрген жоқпын деген бар оны көр деген неге өйткені оны ұнатпай қалуы мүмкін mm -hmm. оны ұнату керек оны жақсы көру керек, керек сүйіспеншілік болу керек оның барлығы маңызды нәрсе ол бірақ жаңағы теңдік мәселесі болсын жоғарғы сана дәрежесіне жеткен кезде бұның барлығы екінші орынға қалады өйткені жоғарғы сана дәрежесіндегі адам ол нәрседен биік тұрады оның бір айғағы жаңа апайымыз айтқанындай хадиша анамыз сол ә, қоғамның ішіндегі ең олигарх ең бай ең адам қызығатындай ә, сұлуы болған бірақ ол мұхамме пайғамбарымыз сахлм қызмет жасап жүрген адам тұгін сол кісінің өзінің саудасын жүргізіп жүрген адам болатын бірақ сана жағынан ә, тазалығы жағынан ол бір бірімен тең болғандықтан хадиша анамыз керісінше бүкіл дүниесін ізгілік жолына арнадықаап сондықтан бірінші орынға біз соны қозғап кеткен дұрыс деп ойлаймын ал ол енді қазіргі кезде орнында болмай тұрған жағдайда жаңағындай нәрселер бір бірімен теңдік болу керек өйткені бұндағы мақсат ислам діні отбасын бұзылып кетпеудің қамын ойлағандықтан жасаған бәрекелді енді осы жерде мынау енді екі жас отау құрғаннан кейін жаңа айтып жатырмыз мәселен елімізде үстіміздегі жыла, 2017 жылы 2017 мың он жетінші жылы жүз елу мың шаңырақ неке қиылыпты жүз елу мың неке қиылып оның елу бес мыңы сәтсіз аяқталған яғни кейіннен ажырасып кеткен ал енді осы екі жас ажырасатын кездегі әке шешенің рөлі қандай болу керек меруерт ханым ажырастырмауға тырысу керек деп ойлаймын екі жақты да түсінуге тырысып енді ажырасу деген ең жаман күнә ғой Ө, мен қанша кітаптарды енді бастап оқып жатырмыз ғой көп нәрсені басында біз де білмедік осындай жағдайға міне рахмет етемін аллаға осындай жолға келіп түсініп жатырмыз көп нәрселерді оқып қазір оқып жатсам шынында да ажырасу деген күнә сондықтан ол жағдайға жеткізбеу керек ол кімнің қолында ол ата аналардың қолында ол қасында жүрген жолдастарның қасындағы жолдастарынан байланысты деп ойлаймын егер бір бірімен түсініп сөйлесіп кішкене уақыт берсе бір біріне тек ашудың үстінде екі жақта келіп ой менің қызымдікі дұрыс жоқ мынау менің ұлымдікі дұрыс деп үйтетін болса ата аналар мысалға әрине ажырасады жастар жоқ сендер ойланыңдар мұрша берейік бір біріңді түсіндер неге сендер біреуің от болып тұрғанда біреуің су болмайсыңдар неге сен біреуің біреуің ә, кішкене көтеріп тұрған, біреуің кішкене илес салмайсыңдар деп сөйту керек тепе тең болып тұрған кезде әрине ол отбасы көпке дейін шыдамайды сондықтан мен ойлаймын бұл жерде біздің ата аналардың ә, жұмысы көп бұл жұмыс қой бұл мысалы алланың разылығы үшін үйленіп ватыр ма жастар біз бәріміз жұмыс істеуіміз керек бұл солардың жастары жақсы отбасы болып кету үшін жұмыс істеу керек біз де көмектесуіміз керек сондықтан мен ойлаймын ата аналардан байланысты деп екі баланың ажыраспауына ата аналар байланысты иә енді толық отбасы болып қалыптасуына әке шеше иә көмектесу керек қой қалыптасуына сөйтіп ойлаймын мен бәрекелді енді қазақта серікхан аға мынау қыз алып қашу деген дәстүр бар осы үйленудің оңай жолы ма қалай мына нәрсені біз қатты көңіл бөліп қалау керек бірінші жаңағы ата ананың разылығы деген бар шариғатта жаңағы уәли дейді ғой әсіресе қыз бала өзінің әкесінің рұқсатынсыз ағаларының рұқсатынсыз ата анасының рұқсатынсыз неке қиғанмен де ол неке деп есептелімейді разылығынсыз сондықтан Ө, жаңағы нәрселерді үйленетін адам ол қыздың ата ананың разылығын алмай егер жаңа жабайылық жағынан болатын болса ол қатаң тыйым салынады ал егер өзара келісіп алып содан кейін жаңағындай өздерінің тұрмыстық жағдайларына байланысты жеңілдету үшін жаңағы солай ырымын жасап ыыы әрекет ететін болса ол шариғат рұқсат етеді ол енді қазақылық жағынан қаншалықты дәрежеде екенін біз енді оны үлкен ақсақалдар үлкен елді халықты зерттеуші мамандардан тағы да бір пікірлерін тыңдап алған дұрыс деп ойлаймын а бірақ шариғатымыз бойынша оған тыйым салмайды егер өзі ата аналары бірге келісті өзі қыз бен жігіт бір бірін ұнатты сөйтіп отырып біз енді мынау былай қолдан беретін болсақ мынандай ауыртпашылығы бар мынау тұрмыстық жағдайдан былай болады деп өздері солай шешім шығарса ол енді келісілген ал енді ешкім келісілмей тұрып жаңағындай алып қашу деген ол қатаң тыйым салады оған ол үлкен күнә өйткені біріншіден ижабы қабыл болу керек құқық ең үлкен нәрсе адам адамның құқығы ислам бойынша қыз өзінің жаңағы көңіл қалауымен тұрмысқа шығу керек ер адам өзін ұнатқан өзінің көңіл қалауымен үйлену керек пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ассаламға бір әйел келеді я алланың елшісі менің әкелерім менің әкем мені тұрмысқа беріп жіберді дейді дұрыс болған екен бақытты бол деген сияқты сөз айтааған сонда не менің қалауым Ө, болмау керек па дейді пайғамбарымыз сонда пайғамбарымыз сах лам оның разы емес екенін түсінеді да қаласаң онда араларыңды де бөлейін дейді жоқ мен әкемнің айтқанын тыңдаймын ғой бірақ басқа ә, қыз балалар бақытсыз болмаса екен деген оймен келіп тұрмын деген сияқты сөзін айтады сонда пайғамбарымыз саайтқн ата әкенің разылығы болу керек қыздың разылығы әке де қыздың разылығынсыз үйлендіріп жіберуге хақысы жоқ қыз да әкенің разылығынсыз тұрмысқа шығып кетуге бұл жерде елуде елу бір бірімен жаңағыдай келісіліп екеуінің де көңілінен шыққан кезде ғана неке жүзеге аса алады бәрекелді былайша айтқанда қыз алып қашу дұрыс емес енді келіспесе мына елімізде үш жүз мыңнан аса бойдақтар бар екен да енді солардың көбісі қазір эфирден бізді көріп отыр ғой енді соларға бір ақыл кеңес ретінде бір екі үш ауыз сөзбен қорытындыласақ бағдарламаны серікхан аға өзіңізден бастасақ енді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ассалам үйленгенді жақсы көрген үйленген ол үлкен құлшылық ы алла тағала раббымыздың жақсы көретін амалы ы сондықтан әрбір ә, ер адамға алла тағала раббымыз жаңағы анамыз ә, армандағандай хадиша анамыз сияқты Ө, үм, келіндер нәсіп етсін деп тілейміз шын жүрекпен ол үшін ол адам ол бауырларымыз соған лайықты болса екен дейміз сол дәрежеде сана сезімі тазалығы сол дәрежеде болса екен бұл жағдайда еш уақытта сезімге жол бермеу керек еш уақытта жаңағыдай махаббат деген сияқты жеңіл бір жаңа ол үлкен ұғым соны жеңіл төменгі дәрежеге түсіргізіп алып ол көңіл қалауы жүрек мен ол болмасам жаңағындай өмір сүре деген сияқты бәрі жай сөз шайтанның уасуасасы өс оның барлығы yeah. шындығында ол кейін көріп жатырмыз ғой жаңа мүмкін емес мен бұдан бұнсыз өмір сүре алмаймын деп айтқан адамдардың қалай болып жатқанын құдай сақтасын сондықтан сезімге берілмей ақылмен имандылықпен таңдап иншалла бақытқа қол жеткі асықпау керек қой иә yeah. мынау no, тақырыптың маңыздылығы соншалықты елу минут қалай өткенін байқамай қалдық енді yeah, мынау no, ә, эфиріміз өзінің шегіне жетті осымен тәмам студиямызға келіп қонақ болғандарыңызға оралды ойларыңызбен бөліскендеріңізге алла сіздерге разы болсын Әлі. жар таңдауда жаңылма дейміз шынында да жаңылмаңыздар ал егер жақсы жар таппасаңыздар күтіңіздер алла тағала сіздерге жақсы жар нәсіп етсін маңызды мәселе осымен тәмам келесі кездескенше сау саламатта болыңыздар